Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? 34-тен 6 есеп 7 сынып алгебра мектеп баспасы теңдеуді шешіңдер делінген бірінші есептен бастап шығарып көрейік. Бірінші есебінде бізде x куб минус x минус 3 көбейтілген x квадрат плюс 3x плюс 9 плюс 9x тең минус 18x. Қысқаша көбейту формулаларын қолданып шығарамыз. Бірінші жақшаны ашайық, x куб. Минусты қойық, жақшаның алдында минус бар. Және жақша ашып, бізде екі өрнектің айырмасы олардың қосындысының толымсыз квадратына көбейтіліп тұр. Ол бізде 5-ші формулада тұр. Мұнда a-ның орнында x, b-ның орнында 3 тұр. Демек, бұл бізде a куб минус b куб болады. Демек, x куб минус 3-тің кубы болады. Плюс 9x минус 18-ді көшіре салайық. Теңдіктің сол жағына таңбасын өзгертіп, минус болса плюс қып көшіреміз. Плюс 18x тең 0. Жақшаны ашайық. X куб минус x куб болады. Жақшаның алдында минус болғандықтан таңбаларын ауыстырып ашамыз. Мұнда минус болса плюс болады демек. Және 3-тің 3 дәрежесі 27. Тоғыз x-қа 18x-ті қосып жіберейік. Ұқсас мүше плюс 27x болады. Тең 0. Мұнда x куб пен x куб қысқарайын деп тұр. Модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы. Сонда бізде және плюс 27-ні минус 27 қылып теңдіктің оң жағына ауыстырайық. 27x тең болады минус 27-ге. X-ті табу үшін демек минус 27-ні бөлеміз 27-ге. Минусты плюсқа бөлсек минус болады таңбасы. 27-ні 27-ге бөлсек 1-ге тең. Демек, есептің жауабы бізде. Бірінші есептің жауабы x тең минус 1 болды. Келесі екінші есепті шығарайық. Екінші есепте бізде x плюс 4 көбейту 16 минус 4x плюс x квадратқа көбейтіліп тұр. Минус x көбейтіліп тұр бізде x квадрат плюс 8-ге. Тең минус 192-ге. Мұнда да бізде екі өрнектің қосындысы осы өрнектің айырмасының толымсыз квадратына көбейтіліп тұр. Бұл бізде 4-ші формулада тұр. a куб плюс b куб болады демек. a-ның орнында x, b-ның орнында бізде 4. Сонда бізде x куб болады. Плюс 4-тің кубы. Енді мұнда бір мүшені көп мүшеге көбейтеміз. Минус пен плюс минусты береді. X-ті x квадратқа көбейтсек x куб болады. Негіздері бірдей, дәрежелер қосылады. Минус пен плюс минусты береді. X-ті 8-ге көбейтсек 8x болады. X кубтар қысқарайын деп тұр. Модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы. Минус 8x болады. Мұнда минус 192 бар. Және 4-тің кубы 4-ті өз-өзіне 3 рет көбейтсек бізде 64 және қарама-қарсы таңбамен оң жаққа ауыстырайық. Сол кезде минус 64 болады. Демек, минус 8x. Мұнда екеуі де теріс сан, модульдар қосылады, алдына минус таңбасы қойылады. 192-ге 64-ті қосамыз. Ойша қоса берейік, арт жағынан басып 4-ге 2-ні қоссақ 6. 9-ға 6-ны қоссақ 15 бір ойда.
бір ойдағымен 2, минус 256 демек. Енді x-ті табу үшін минус 256-ны бөлеміз минус 8-ге. X тең болады, мұнда минусты минусқа бөлсек плюс болады, 256-ны бөлек 8-ге. Бұрыштап бөле салайық, болмаса калькулятор болса, калькулятормен бөлсек те болады. 25-тен аламыз, 3-тен береміз, 3 8 24, азайтамыз. 5-тен 4 азайтсақ 1 түседі. 2-ден 2 0, 0 жазбай қойсақ болады, 6 түседі, 16, 2-ден береміз. Демек x тең 32. Демек жауабы бізде x тең 32 болады. Бұл екінші есептің жауабы. Үшінші есепке көшейік. Y көбейтілген y квадрат минус 5 минус y минус 2 көбейтілген бізде y квадрат плюс 2y плюс 4-ке плюс 3y тең 0. Жақшаларды ашып қышамдайық. Y квадратқа өтеміз, y куб болады. Плюс пен минусты береді. Y-ті 5-ке өтсек минус 5y демек. Мұнда минус бар жақшаның алдында. Енді бізде екі өрнектің айырмасы олардың қосындысының толымсыз квадратына көбейтіліп тұр. Бұл бізде 5-ші формула бойынша а куб минус б куб демек. Y куб минус 2-ның кубы болады. Плюс 3y тең 0. Мұнда жақшаның алдында минус бар, жақшаны ашып берейік. Y куб және мыналардың ұқсас мүшелерді біріктіре салайық. Минус 5y пен 3y. Минус 5-ке плюс 3-ті қоссақ, бізде минус 2y болады. Мұнда минус бар, демек минус y куб болады. Минус пен минус плюсті береді. 2-ның 3 дәрежесі ол бізде 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтсек 8-ге тең. Y кубтар қысқарайын деп тұр. Сонда бізде минус 2y тең болады. Плюс 8-ді минус 8 ғып ауыстырайық теңдіктің оң жағына, сол жағынан. Y-ті табу үшін минус 8-ді минус 2-ке бөлеміз. Минусты минусқа бөлсек бізде плюсті береді. 8-ді 2-ке бөлсек 4 болады. Демек жауабын жазсақ болады. Жауабы бізде Y тең болды 4-ке. Бұл бізде үшінші есептің жауабы. Төртінші есепті шығарайық енді. 5 плюс y көбейтіліп тұр. 25 минус 5y плюс y квадратқа. Минус 20y минус y куб тең 0. Жақшаны ашып қысамдайық. Екі өрнектің қосындысы олардың айырмасын толымсыз квадратына көбейтіліп тұр. Демек бұл бізде бірінші өрнектің кубы болады, плюс екінші өрнек y-дің кубы болады. Төртінші формула бойынша минус 20y минус y куб тең 0. Y кубтар қысқарады, модульдар тең, таңбалар қарама-қарсы. 5-ті өз-өзіне 3 рет көбейтсек, 5 5 25, тағы 5-ке көбейтсек 125. Плюс 125-ті минус 125 қып, теңдіктің сол жағынан оң жағына қарама-қарсы таңбамен ауыстырайық. Y-ті табу үшін демек минус 125-ті бөлеміз минус 20-ға. Минусты минусқа бөлсек плюс болады. Және қысқартып жіберейік. 5-ке қысқартсақ мұнда 25, мұнда 4. Демек 4-тен 25
бүтін бөлігін ажырата салайық. 25-ті 4-ке бөлсек бізде 6-тан береміз, 1 қалдық қалады. Енді жауабын жазсақ болады демек. Y тең 6,4-тен 1-ге тең болды. Сонымен берілген 4 есепті де шығардық. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Және осы каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Болашақта тағы да басқа есептер шығарамыз. Немесе қай есептер шығару керек, комментарийға жазып кетіңдер. Және мынандай бір логикалық есептің шешімін тауып көріңіздер. Сіріңке шырпылармен жасалған. Бір шырпыны жылжыту арқылы теңдікті дұрыстау керек. Теңдіктің сол жағында 5 азайту 0 ол 5, оң жағында 3 дұрыс емес болып тұр. Бір шырпыны жылжытып, осын дұрыстауға болады. Шешімін тапсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Немесе осындай логикалық есептердің шешімі екінші каналымда, логика басқа атырғыш каналымда шешімі бар. Және де басқа да каналдарыма тіркелуге ұсыныс берем. Описанияда сілтемелері болады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.